әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын, ардақты көрермен. Эфирде балалық шаққа саяхат бағдарламасы. Бүгін біздің қонағымыз актер, режиссер, сценарист Ерболат Әлқожа. Ассалаумағалейкум, ереке. Уағалейкум ассалам. Қош келіпсіз. Рахмет сізге. Қалай балалық шаққа саяхат бағдарлама ұнай ма сізге? Әрине. Ал енді өзіңіз балалық шаққа саяхат жасауға дайынсыз ба? Көрейік. Әрине балалық шаққа жаңағы барғысы келетін, соны есіне алғысы келетін адамдар енді жоқ деп айта алмаймыз. Бәрі соған көргісі келеді, естігісі келеді, барғысы келеді, бірақ енді бара алмаймыз. Оны өткенбіз. Сен өзің 30-дан асып, 30-да орда бұзып, мына 40-тың 40-сына шығып келеатқан азаматтың бірісің. Балалық шақтан алыс кете қойған жоқсың, бірақ өтіп кетті. Өтіп кетті. Сол біздің ерекең осы Қазақстанның қай бұрышында, қай өңірде дүниеге келген екен, содан бастасақ. Туған жеріңізден бастасақ, қай ауылда келдіңіз? Ел біліп жүрсін дегендей. Мен Алматы облысы, Жамбыл ауданы, Аққайнар деген ауылда тұрамын. Сол жерде туып өстім, Жамбыл ауданында. Осы Алматының іргесінде кіндік қаным тамған жер. Әкешім бірақ сол жерге көшіп келген екен негізі. Негізі Райымбек ауданының тумасы. Абай деген ауылда. Содан Жамбыл ауданына көшіп, сол жақта туып өстім. Ауыл үлкен бе? Бір 400 үй түтін бар. Кәдімгі үлкен екен ғой. Менің ауылымда 45 ақ үй. Қазір енді қазір бір кешеген ауылға барып келдім. Қазір бір 8 үй қапты. Бірақ қалай болғанмен де сол біз аралап жүріп ана жерде мынандай шал отыр еді, мына жерде кластасымыздың үйі болған еді деп кеше бәрін аралап қайттық. Болған еді дегеннің өзінде де сол ар жағында өміріміздің көп бір белестері жатыр. Сондай өміріңнің көп белестері сенде де сол ауылда өтті. Әрине. Үйде қанша адам болып еді? Әкеміз, шешеміз қанша бала шаға болды? Енді біздің отбасымызда 11 ағайындымыз. Негізі 12 ағайынды боламыз, 6 ұл, 6 қыз. Енді бір ағамыз бір жарым жасында шетіне кетті, өмірден өтті, бір жарым жасында кішкентай кезінде. Содан 5 ұл, 6 қыз қалдық. Қазір Аллаға шүкір, бәрі аман есен, әкем шешем де аман есен, Аллаға шүкір. Тәуба. Иә, тәуба. Қазір сол кісілердің қолында тұрып жатырмын. Дұрыс айтасың, сол кісілердің қолында тұрып жатырмыз. Мен де сөйтіп айтамын. Әкеміз өмірден өтіп кетсе де мен қайда тұрасың де шешең қолында ма десем айтамын, мен сол кісінің қолында тұрмын. Өйткені рас қой енді. Рас, рас. Енді үйдің үлкені болдың ба? Кішісі болдың ба? Ортаншысы болдың ба? Қандай? Мен ұлдың кішісімін. Қыздардан менен кейін бір қарындасым бар. Ұлдың кішісіміз, оған ұлдың кенжесі дейді. Мен де ұлдың үлкені, бізде ең үлкеніміз қыз, 61-ші жылғы. Содан кейін барып басталады. Ол, қыз, қыз, ол, ол, қыз, қыз, ол. Ең соңында ол, қыз болды. Сіздерде мысалы үшін, сен үйдің кішісің, ұлдың кішісің. Ұлдың кішісің. Иә, ұлдың кішісің. Бірақ кенже болғаннан кейін әрине біз ерке боламыз. Әрине, сен қалай болды? Міндетті түрде ол ерке болады. Менің әкем өте қатал адам болған. Қатал адам негізі. Мысалға менің әкем дастархан басында бала-шағамен бірге шай ішпейді. Ол кісі келе жатыр деген кезде, енді біздің отбасымыз емес, жалпы ауыл. Сейіт керем келе жатыр деген кезде ауылдағылардың бәрі кәдімгідей жүрістерін түсіп, кәдімгі сөздерін түсіп сөйтетін болған. Ал енді отбасында жаңа әкең келе жатыр деген кезде барлығы жаңа бөлме-бөлмеге тығылып бәрі. Әкем шай ішеді екен, артынан кейін бала шағасы келіп тамақ шайын ішеді екен. Әкем кеткеннен кейін. Ал енді осы үрдісті бұзған мен және менен кейін қарындасым. Енді мен соншалықты ерке болдым, бірақ қарындасым сияқты ерке бола алмадым. Өйткені әкем деген қарындасыма бәрін істетті. Бүкіл еркелігін көтерді. Менің де еркелігімді көтерді. Рахмет сен енді жігітсің ғой енді. Бірақ енді орны мен. Жаңағы мен еркелеп ызың болдым мен.
Мен кішкене жалқау болдым, қу болдым ба сондай. Қулығым да бар енді, қулықты асырып кететінім бар. Мені өнен кейін, шешем енді баланың ұлдың кішісі болғаннан кейін ба, жақын болады екен, мені шешем көбінесе қорғаш дейді. Мысалға бір жұмыстар болатын болса, саны, ана Ерболат ананы істеді, мен басым ауырды деп жата қалады екен. Түх. Сол кезде ана ағаларым, болды оны қойыңдаршы, өздеріңіз істей беріңдерші, ол байқұс енді қиналып қалмасын, өзі ауырады ол деп. Аурушаң өзі, сондай өзі деп. Негізі мен ауырған деп түгінде жақ. Сол шешем сөйтіп қорғаштап өсірді. Яғни сен өзің енді кішкентай қазір мысалы балаларымыз қой көрсе алыстан қарап соны қорқып тұрады мысалы. Иә. Яғни сен кішкентай кезінен бастап сол малды көріп өскен баласың ғой. Атқа мініп. Көзімізді ашқаннан сол малдың арасындамыз ғой, малмен бірге өстік қой. Қазір кездерде бір енді болады ғой мына өнерде бізде бір кино түсіріп жатады, не болмаса бір передачалар болып жатады, бір осы малға байланысты. Сол кезде айтып жатамыз, енді ондай емес қой енді. Мына болмайды ғой енді, өтірік қой енді мынау деп. Біз білеміз ғой енді, бүйтіп істемейді деген сияқты. Бір шетінен ол да бізге сабақ та. Негізі өмірдің өзі сабақ. Жаңаны көресің, соны қолданасың. Қандай ойын ойнауды жақсы көрдің? Ойының ішінде қайсысы сен өзің бір оң жан бастан келген? Мен мысалы үшін ләңгіні жақсы ойнаймын, бірақ футбол ойнай алмаймын. Мен бүкіл ойынға сыртынан қызығатын адам. Кез келген ойын. Ләңгіні де. Мен негізі жақсы көрермеймін. Мен не ләңгі ойнай алмаймын. Не асық ойнай алмаймын. Асықты да жақсы көремін, қатты жақсы көремін, ойнай алмаймын. Допты да сондай жақсы көремін, бірақ ойнай алмаймын. Бірақ ойна, қазір мені доп берсе керемет ойнап кететіндей боламын, бірақ аяғыма доп берсе сол жерде қалтырап тұрып қаламын дірілдеп. Сол сияқты неше түрлі ойындар болды біздің кезімізде, жаңағы ешқайсысын дұрыс ойнай алмаймын. Менің ойыным мен үй жақта жаңағы балалардың басын қосып кәдімгі өмір сияқты ойнау, мына сценарий жазып, қазір мынандай оқиға болады деп сол жерде оқиғаны ұйымдастырып, мысалға ойлап тауып жаңа оқиғаны, мысалға осындай болады, қазір мен келемін, сол кезде сен деген ана жерде жылайсың, мына жерде анау керек біледі де жоқ ол емес деп айтады деген осындай нәрселерді жақсы ойнайды. Содан кейін мен ағаштан ат жасап ойнағанды жақсы көрдім. Керемет иә, ағаштан клен деген ағаш болады, өзі түзу. Соңғы жақ жапырақтарын қалдырып қоясың, ол құйрығы болады, соның шаңның арасында шауып жүресің, шаңды бұрқыратып. Міне осы екі ойынды керемет ойнады, а қалған ойындарға жоқ. Енді сіз өнер азаматысыз, режиссерсіз, сценарий жазасыз, жаңа айтқандай. Яғни ол сол кішкентай кезіңізден басталған нәрсе. Сол кездегі фантазия, қиял, жатып алып аспанға қарап қиялдау деген сияқты. Кейбірде өзіңмен өзің кетіп қалып, осы бала бір өзі бір қызық бала деген сияқты сыртынан қарап жүргендер кездер болады, иә? Болады. Иә, сондай. Осы қызық демекші. Мына әңгімемді айтып тұрайын енді, есіме түсіп тұр да қазір. Мені үйдегілердің бәрі айтады, осы Ерболат осы ауырады дейді. Ауырады дейді бұл. Бұл деген бұның дені сау емес бұның дейді да. Елдің балалары сияқты, ел қатарды өзінің қасындағы достары сияқты, жаңа жолдастары сияқты, класстастары сияқты. Бір доспен жүрмейді дейді да бір баламен. Бұл деген енді болады ғой, бір ауылда ақыл есі кем балалар. Менің достарым солар болды. Мен солармен қатты сырласатын. Мысалға Асқат деген бала болды бізде жаңағы Аққайнарда. Асқатпен керемет сөйлесетін. Ал Асқаттың қасына басқа адамдар келіп жоласа, сол Асқат таспен ұрып, басқа адамдар қуып жібереді. Барлығы енді ауылдың тең жартысы мен Асқаттан таяқ жедім дегендер көп бізде. Бірақ маған сол бір тырнағының ұшын тигізбепті. Қазір де осы тұрып жатқан ауылым мына Талғар ауданында тұрамын қазір. Сол жақта қазір сондай бір жақсы досым бар, Айдар деген досым бар. Жақсы көремін. Екеуміз керемет сөйлесеміз. Яғни сіз оның жаңағы тілін тауып, соның қиялын бірге көре алатын азаматтардың бірісіз. Енді сіз енді өзіңіз режиссер ретінде мүмкін әдейі болмаса да сізді табиғи өзіңізге бойыңызға берген сондай көзқараспен қарайсыз. Мүмкін. Иә. Ал енді мектепте қандай оқушы болдыңыз? Ағыңыздан жарылып айтқан кезде қай сабақты жақсы көрдіңіз? Енді бір жақсы көрген сабағың болған шығар енді. Мысалы үшін химия сабағын десең. Химия десем өтірік болады енді. Мектеп, мектеп, мектеп енді
тағы да өтірік айта алмаймын, өйткені ауылға баратын адаммын. Мектепте дұрыс болмады. Мектепте көп мұғалімдерден кешірім сұраймын. Сол кезде айтатын енді, оқы, оқы бұл керек деп сол кезде бізге бір жаңағы сөз тұрпай бір әдейі бір бізге қастандық айтып жатқан сияқты адамдар болып көрінетін, жаңағы қастандық ойлап жүрген. Бірақ мен бір қызықтырған сабақ болды, марқұм Сейітхан Молдахметұлы деген ақын ағайымыз болды, ұстаз қазақ әдебиетінен. Сол кісі әдебиет сабағынан қызықтырды. Сол кезде жаңағы қызықтырған кезде мына Ахмет Байтұрсынов туралы бір сабақ өткен кезде сол кісінің бір оқиғасын айтып беріп қызықтырды. Міне осы қызықтыру арқылы мен нені жақсы көрдім, әдебиетті, әдебиетке кішкене жақындадым, бір қадам жақындадым. Ал енді мені басқа мұғалімдер қызықтыра алмады. Тек қана оқудың 10-шы класта оқып жатқан кезінде бізге тағы да бір қазақ тілі әдебиетінен Бақыт Әметаев деген мұғалім келді. Сол кісі как раз сіздердің бауыржан шоудың шарықтап керемет ұрып тұрған кезі еді. Сол кезде сол кісі айтты, балалар театрын құру керек деді, эстрадалық балалар театр. Сол жерде жаңағы мен атып шығып, сол менің жаныма жақын екенін сол кезде түсіндім, мына өнер. Сол кезде ауылға дейін мен шешілмеген ғой әлі, мен ветврач боламын ба екен, зоотехник боламын ба деп жүрген кезім ғой. Сөйтіп жаңағыны жақсы көрдім да 7-ші сабақ деген балалар театрын құрдық мектеп қабырғасында. Аты кім дедіңіз? Бақыт Әметаев деген кісі. 7-ші сабақ деген болды, өйткені мектепте 7-ші сабақ болмайды ғой өмірі. А мынау жаңағы 7-ші сабақ бізге балаларға арналған. Сөйтіп ауданның мектептерін аралап, мына сіздердің қойылымдарыңызды қайталап қойып жүрдік. Тез қақпайдың сөзі қойып жүрдік. Өзіміздің арамыздан Оспан Хан Әубәкір енді көрші алдың ғой біздің. Сол кісінің жаңағы кітабынан алып бірдеңелер қойып, монолог оқып, сол кезде мен керемет бір өзімнің жолымды тапқандай болдым да, және де соған бағыттаған Бақыт Әметаев ағамызбен жаңағы мектеп директоры Бекмұхан ағайымыз. Ол Бекмұхан ағайымыз кәдімгідей кабинетіне шақырып, бала сен осы жолға бар, мен саған көмектесемін деп жол сілтеймін осындай. Сол кісіге үлкен рахмет, міне осындай болған. Осы жаңағы өнерде ветврач боламын дедің, веттехник боламын деп ойладың дейсің, бірақ осы кішкентай кезіңде армандамайтын бала болмайды деп ойлаймын. Сен кім боламын деп армандадың өз кішкентай кезіңде? Міне осы өнерде жүремін деп. Мектепте жүргенде, балалық шағымда. Иә, үшінші класс, екінші класс. Сол кездерде менің арманым болды ветврач бол. Өйткені бір осы ұмытпасам қандай еді, Ерболат біздің ветврач, етегі оның ет құлаш па, сондай бір сөзі барады болатын әкенің ше. Ет құлаш, ет көп қой. Иә, ет көп қой. Сол ветврачта ет көп болады екен, соның әйтеуір сондай ма бір қызықты ол. Соған кейін мен жаңа ветврач болғым келеді. Бізге бір ветврач келетін, кәдімгі ана киген киімі де күшті да, әдемі киініп келетін. Содан кейін сол жаңа ветврач болғым келеді сол кісіге қарап. Білмеймін, ветврач боламын. Кейіннен ғой сол жаңа өсе келе, ай мен ветврач боламаймау. Мынау енді сол ауылыңа балалық шағыңа қайтып келетін болсақ, мен өзім негізі ауылыма барған кезде өзім жақсы көретін жерлерім бар, сүйікті бұрыштарым бар дегендей, сайдың жаңағы оң жағындағы кішкентай бір үңгір бар, сонда барамын. Ол жерде жазып кеткен жаңағы қабырғасын жазып кеткен аттарымыз бар, 85-86 жылы барған сайын бірдеңе жазып кетемін. Жаңағы кеше де ауылға барған кезде кластасым, мен 50-дегі жігіттеріміз ғой, кластасым тауға барып тауды бір аралап қайтайық деп барсақ, қалтасына не алып алыпты, краска алып алыпты, жаңағы бояу алып алыпты. Ей, мына не қыласың десем, үй ана тас бір емес, соған барып жазып кетейік деп 50-ге келді ғой. Сондай бір өзіміздің керемет жерлеріміз бар. Сен сол жайлай болсын, иә, жаңағы барған кезде бір жүрегіңе жылы жерлері бар ма? Жайлауда сол бара алмай жүрмін, бір жер бар. Мына бізде жазда қозы бөлетін уақыт болады. Иә, қозыны бөледі де жаңағы айдап өткіземіз совхозға. Сол кезде мына сауып қойды жаңағы қозысын іздеп жазық жерде жайылмай кетеді, бір біріне қосылып. Сол кезде біз шатқа түсіреміз. Сол шатқа түсірген кезде, мал бағып жүрген кезде бір қалтарыстан
бір үңгір тауып алдым. Ішінде кәдімгідей от жағылған. Үңгір кәдімгі бір 10 шақты адам сиятынды. Жаңа алтын қазған дегендер бар. Алтын қазғанның астында. Сол жерге барғым келеді әріңгіш. Қойшының баласы болған жоқ, менің атам, мен әжем ұстаз болды. Бірақ мен қой ауылда өстім. Қой ауылда болғанда қойшылардың ауылдары болады ғой. Сондай ауылда өстім, достарым бәрі қойшылардың балалары. А, болды ғой, білесіз ғой. Иә, сол күнде солармен бірге, соның үйінде барам. Пол жоқ, қара қағаз төселген үй, бетіне кигіз лақтыра салады. Соның бетіндегі бір табақтан карточканы қорып, бір үйде жүрген 7-8 баланың 9-шы болып мен барып жатып отырмын үйде мысалы. Мен апам құлағымнан тартып отырып алып келетін. Үй жүр үйткен қайтып деді, о төсегің орның бар ғой деп. Оның бәрі балалық шақ. Балалық шақ. Иә. Сен сол балалық шағыңды сағынасың. Бір жүрегіңде бір сондай бір есіңе түскен кезде бір күрсініп қойып, шіркін ай сол Ерке Төртай әртіс болып, шешеміздің ерке, қазір енді шешелеріміз үйте берген дейді. Керемет қой, балалық шақты сағынған кезде көзіңе жас келеді. Қайтып бара алмайсың. Иә. Бала шаққа билет сатылмайды. Билет жоқ жаққа. Кез келген көлік, мынандай бір көлікпен баруға болады десе, бүкіл ақшамды жеп сол көлік сатып алатын едім. Әттең олында жоқ. Бара алмайсың. Иә. Қатты сағынамын балалық шағым. Әттең ай, әттең. Керемет өтті менің балалық шағым. Өкінбеймін. Ол сол балалық шағымның жақсы өткеніне де, әке-шешеме де үлкен алғысым. Аллаға шүкіршілік етем. Балалық шағым қызық еді мен. Мен ағам бар өзім, тете. Нұрбол деген. Қазір бірге тұрамыз. Жақын арамыз. Бүкіл мектепте не көріп келеді, соған маған жасайтын жа. Бір күн телевизор көріп отырып, міне осындай телевизор. Осындай көріп отырсақ, Тарзан деген кино бар еді ғой, білесіз бе? Тарзан бір ағаштан ағашқа деді де секіріп кетті. Ой, мынаны істейміз деп. Қалай істейміз? Жүргіз деді, қасында жаңағы нағаш ағам бар, жеңіс екеуі. Екі ағаштың ортасында мынандай сым темір бар ғой, ана алтылық деген. Иә, иә. Қалың. Соны байлады, бүйтіп орап, біреуі мына жақтан байлады, біреуі мына жақтан байлады. Екі Нұрбол алтыда мына балдырғанның дөңгелегі бар ғой. Иә. Соның рәзіңкесін алып тастады, ортасына темір өткізіп, жаңағы анаған бүйтіп қойды сым темірін, мына дөңгелейді қазір деді. Менің қолымды алды да мына темірге байлады. Ар жақтан Жеңіс күтіп алу керек мені, бер жақтан Нұрбол итерейін деп тұр. Қазір деді, мен сені итерген кезде деді, міндетті түрде деді. Сен мен тәрбие өткізеді ғой, тәжірибе. Тәжірибе ғой, міндетті түрде. Тарзан құсап айқайлайсың деді. Айқайлап өтіп кетуім керек деді, жаңа жүр тұрмын бүйтіп. Е, болмайды, қойыңдаршы десем, қазір ұрамын дейді. Бір қорқытатыны бар сол, мен үлкен ғой енді, шамам келмейді. Жарайды деп жармасам, ішімнен бісмілла бісмілла, өге бісмілла деп жүрді ғой, бісмілла бісмілла деп тұрмын жаңа. И керік пе қалды, ааа деген болған жоқ, орта келді, тордында қалды ма? Асылып. Е, құтқарындар десем, атырды екеу ағаштан түсті, қашты біз. Қол байлады. Жарты сағат тұрдым сол жерде. Үлкен ағамыз бар, бір Мұрат деген жаңа нағаш ағам болды. Көрші болады. Сол Мұрат деген екі сатыны бір-біріне бүйтіп айқастырып келіп, сол шешіп алды. Кәдімгі больницаға бардық. Қолдан айлық қыла жаздаппын. Енді мынау буынып қалған екен кәдімгі, қан жүрмей. Ұйық болды. Көгеріп қалған екен. Сондай нәрселерді жаңа істейтін ба? Адам өзінде өмір сүрген кезде, мысалы үшін, тіпті қазір сол бір 30-дан 40-тан асқаннан кейін 25 деген сын емес, көбінесе сол балалық шағын есіне түсіре бастайды екен. Көбінесе. Тіпті сол тәтті кездерін, бірге жүрген кездерін сол достары басқа достарға қарағанда жақынырақ болады. Туысқан сияқты болып кетеді екен. Сол бірақ енді өзің бағана айтқандай, оған біз қайтып бара алмаймыз. Оған қайтып баратын жол да жоқ, билет те жоқ, көлік те жоқ. Өтті де кетті. Енді сенің балалық шағың расында да керемет болған екен. Қарап отырмыз. Енді ондай балалық шағы бар адам тура сен сияқты. Я сценарист, я актер, я режиссер болып кетті ойлаймын деген. Енді уақыт тауып біз студиямызға келгеніңізге мыңда бір рахмет. Мына қазақ сахнасының төрінен көріне беріңіз. Бізде қонақта болған актер, сценарист, режиссер Ерболат Әлқожа. Ал енді құрметті телекөрермен қауым, балалық шаққа саяхат бағдарламасы осымен аяқталды. Келесі кездескенше, хош сау болыңыздар.
Thank you.